Абылайхан Кикимов Қостанай облысының Арқалық қаласында дүниеге келген. Бала кезінде отбасымен Целиноград ауданына көшіп келіп, сол жерде мектеп тәмамдады. Балалық арман мұраты Абылайханды Шымкент қаласындағы заң институтына жетеледі. Аталған оқу орны аяқталған соң Қостанай академиясында білімін жалғастырды. Жас маман Елорда іргесіндегі ауданға оралып, құқық қорғау органдарында қызмет жолын бастады. Осыдан 30 жыл бұрын қазақ елі кешегі алаш арыстарының игі мұраты мен азаттықты аңсап өткен батыр бабаларымыздың арманына қол жеткізіп тәуелсіздік іргетасын қалаған еді. Осыған жылдар ішінде еліміздің жаңа тарихы бастау алып, егеменді Қазақстан өркениетті мемлекетке айналу жолына нық қадам басты. Ортақ мақсаттар жолында жұдырықтай жұмылған қазақ елі тәуелсіз мемлекетімізді бірлесіп құруға мүмкіндік алды. Айта кету керек, Целиноград ауданындағы полицейлер қатарында тәуелсіздіктің 9 құрдасы қызмет етеді. Олардың 4-еуі нәзік жандылар. Тәртіп сақшылары атап өткендей, тәуелсіздік құрдастарының жеткен жетістіктеріне қарап, еліміздің өркендеу жолы байқалады. С момента обретения независимости Казахстан является собой. Ел тәуелсіздігінің формуласы бостандық және жауапкершілік дейтін қос ұғымнан тұрады. Өйткені жауапкершіліктің арқасында ғана біз дамудың дұрыс стратегиялық жолын таңдап, мемлекет құрып, бейбітшілік пен келісімді сақтай алдық. 30 жылдық тарих бір қарағанда қас қағым сәт, алайда көптеген халық үшін бұл кезең қиындықтармен қатар жеңіске жетеледі. Дағдарыс пен жетістікке толы дәуірді қамтиды. Тәуелсіздік жылдарында еліміздің талант жастары өсіп жетілді. Дәл сол қазақ елін халықаралық аренада көрсетіп, тәуелсіздіктің құндылықтарын насихаттап келеді. Жарқын болашақтың жастары осындай. Абзал Жұмабек, Зарина Дүйсекеева, Василий Вережников, Көкше, Ақпарат.